Алатаудың ашуы үдей түсті. Бүгін сағат 11:22-де алматылықтар тағы да 5 балдық жер сілкінісін сезіп дүрлікті. Тау бөктері теңселіп жер дүние шайқалғанда қауырт тірлікке кіріскен тұрғындар ғимараттан сыртқа атып шықты. Үздіксіз сирена ойнап, одан бетер елдің үрейін шырды. Қалалықтардың қазіргі жағдайын алматылық әріптесім баяндайды. Таңсәріден бейқамтірлік жасап жатқан алматылықтарды жер сілкінісі орындарынан атып тұрғызды. Беспалдық дүмпу дүйім елді дүрліктірді. Сиренаның үздіксіз дыбысынан шошып, сыртқа қарай ағылды. Өйткені әдеттегідей аспалы шамдардың шайқалатыны құдды ойыншық болып қалғандай, бұл жолы ғимараттағы заттың бәрі сөреден құлап, шыны есіктер шағылды. Сағат 11:22-де зілзала болған бетте бүкіл мектептегі оқушылар мен балабақшадағы бүлдіршіндер, жоғары оқу орнындағы студенттердің бәрі аулаға шығарылды. Әпсәтте ата-аналарға алып кетуін өтінген хаттар келіп жатты. Әйтеуір бүгін Алматы жылы, әйтпесе елдің бәрі сырт киімсіз жеңіл атып шыққан. Біз 3-ші этажда болды ол кездері. Біз лекциямыз сабақ жазып өткізіп отқанбыз. Сол кездері аяқ асты жер сілкінді. Бәрімізде бірінші негізінен паника болып кетті. Артынан есімізді жиындық та, мұғалімдердің бәрі айтты, бір жерде жиналыңдар деп, есік алдында жиналып тұрдық. Мен кухняда алып кетуге келдіңіз ба? Қатты бір сілкініс болды, содан кейін қалдырдыңыз келмей ма мектепте? Қай жаққа алып кетесіз? Үйге? Қалдырдыңыз келмей ма мектепте? Жоқ, алып кетемін. Бес балдық дүмпуге көп нысанның қабырғасы шыдас бермей жарылды. Бірінің төбесі түсіп, көп қабатты үйлердің балконы ажырап қалды. Ал облыстағы бір мектептің іргесі құлаған. Әлеуметтік желіде тараған видео көп, операция үстінде дәрігерлер науқасты қолымен қорғаштап жатқаны анық көрінеді. Ал реанимация бөлімінде жатқан емделуші орнынан қалай тұрғанын білмей қашқан. Больной тұрып қашып кетті. Күлкінің артында үрей тұрғаны анық, жұрттың қорқатынындай бар. Дүмпу ошағы Алматыға тиіп тұр. Қаланың оңтүстік бөлігінен 31 шақырым жерде тіркеліпті. Онда да жер әдеттегідей тербеліп қозғалмаған. Қала тұтас тігінен бір секіріп тұрғандай күй кешті. Сосын бәсеңдеп тағы бірнеше ілеспе дүмпулер болды. Әзірге зардап шеккендер туралы ақпарат жоқ, тек 18 жастағы бір ғана тұрғын шұғыл медициналық көмек алыпты. Оның оң аяғының сіңірі созылып, буыны мен табанына зақым келген екен. Соған қарағанда биіктіктен секірген сияқты. Ал сейсмикалық бақылаулар мен зерттеулердің ұлттық ғылыми орталығы жағдайды ұдайы қадағалап жатыр. Жақын арада күшті жер сілкінісі болмайды деген болжамға келіпті. Көз қарақты құлағы түрік Алматы жұртшылығы біледі. Біз сейсмикалық өте қауіпті аймақта тұрамыз. Сондықтан да сілкініс ошақтары не болса кезілген жер сілкіністері ол кезілген басқа ошақтарда туындауы мүмкін. Ол үшін басқа ошақтарда дағы жаңа сілкініс жағдайын, сілкініс ахуалын қадағалауымыз керек. Қазірше біздің қолымыздағы бар деректер бойынша ондай алаңдайтын абыржу туғызатындай дәйектер жоқ. Осыдан кейін сағат 4-тен бастап ел жұрт жұмысын әдеттегідей жалғастырды. Түстен кейін мектеп онлайн режимге көшті. Ал қала әкімдігі жер сілкінісі кезінде ғимараттарды тіреп тұрған конструкциялар бүлінбеді дейді. Көбіне төбелер мен қабырғалардың сылақтары түсіп, қасбеттегі материалдар қирапты. Қазір арнайы жұмыс топтары құрылып, жұмыс істеп жатыр екен. Гүлназия Мирханқызы, Асхат Мұханов, Еуразия 1-ші арнасы, Алматыдан.